эфирде дағыстан радиосы Амансыңыз ба үйіңізге жақсшылық аяулы радио тыңдаушылар бүгін 15 февраль кішіима күн заман 11 бір 25 жиырма бес қабарларды соңғы хабарларды береміз владикавказ қаласында кавказдың оңайлы ерлігі деп аталған ысырт кавказ федералдық округының волонтерларының бірінші слеты өзінің әрекетін бардырған онда округтың регионларынан болып бір мыңнан артық волонтерлар ортақласу еткен болып көрінеді бізім дағыстан жерінен сосы иында сырасында 30 адам болған делегация ортақласқан ем олар асылында республикадың волонтерлық бірігулерінің жетекшілері им активистері болыптылар иында оның ортақшыларына тоғыз yo'нaліс бойынша тематикалық секциялары ұйg'uнланған онда волонтерларға өз еркілік культуралық спортлық ем экология әллер ақында айтылып тұрған оннан басқалай бо'лып медиалық орталығында волонтерлар сөйлеп білу ұсталығы деген темаларға мастер классын ұғыллаған. дағыстаншылар да елғанларға ө'злерінің әрекетлері ақында айтқанлар м ой тоқтасу 14 февраль күн дағыстан басының кесек заманы борышын толтырушы владимир васильев республиканың премьер министрі артем здуновпен жолығыс өткөрген регион басына Дағыстан республикасының правительствосының яңы құрылысын раздасуға көрсеткөн. здунов айтатаған кепте көрсетудің асыл мұрады, министрлер кабинетінің ісінің пайдалығын тамырынан көтеру болаяқ айтпаға қайбір функциялық борышыларды қосу эсабы қайбір yo'naliстarga концентрация етуі. экономикаға ем финансқа айырым мәне беріліп kelеik Сосы екі еңіліс. Дағыстан Республикасының правитлі сосының председательіне беркітілмеге массаға салынған Яңы құрылыста дағыстан республикасының председателінің бірінші о'рынбасарын кіргізу оңайлы болар ол зат яаплық өстірмегі ресурсларды ем адемдерді концентрация етпеге амал ашады деген сдунов em олар юқ арада беріiл екен. Республиканың бюджетінің келім яғын толыстыру да мәнелі. Біз социалық ең басқалы есапларды да шешеміз. Ондай затлар ақында правитлі суаға яшаушылардан массағатлар түсі өділер. Владимир Васильев өз яғыннан кіргістілінген ой мастағатларды қош көрі тағанын айтқан. Мен білемін дейді ол, сіз сілеген регионда бұй осық егі тамам берген. Ол бізге керек пайдалы. Али Татарстанда бір күн ішінде 1 миллиард мәнет ақша елады ол бізге шақыру ол бізге есап ем ол бізге борыш онан басқалай владимир васильев гидроқұрылыс инфраструктура ем энергетика тармағына игі мәні бермеге керегін де айтып алған оларды бізге те шешу керек деген ол аталығымыздың тысында болып өздерінің интернационалист борушыларын толтырғандардың күні әр жыл сайын 15 февраль күнінде белгіленіп келеді міне сосы күн 1989 мың 15 февраль күнінде афган жерінен совет әскерлерінің соңы колоннасы кеткен болып шығады сосы өзгөріз совет союзына Афган соғысы біткенін білдірген ем ол асылында 10 елға созылған ем саулайы 15 мұн салдатлардың яшауын да әкеткен болған екен. Бізім Дағыстан ерінен де сосы соғыста 4 мұнан артық әдем ортақласу еткен ем олардың арасынан болып 142-сі өзілерінің янларында бергенлер. 500 ге ебуғы болса, онда яраланған ем үйлеріне сақат болып қайтып келгенлер боевой өзгеріслерінде көрсеткен ерліктері ем батірліклері үшін 769 дағыстаншылар түрлі орденлерге и медальдерге тиіслі етінгене абас исрапилов эм мухуддин гаджиев өлгеннен соң совет союзының им россияның батырлары деген атқа тиісілі болғанлар біздің ноғай районынан да сосы боевой өзгерісте онлаған жастарымыз ортақшылық еткенлер ем көптеген сауғаларға тиіслі болғанлар солардың бірісі белгілі ясымыз Солтанбек құлтаев ол әлгі заманда район еріндегі афган қозғалысының жетекшісі райондағы афғаншылар ақында тиісті олар оларман район жасаушыларының жолығысын ұйғынлайды міне бүгінде сондай жолығыс болып тұры россияда әскерші интернационалисттердің естелікі күнімен дағыстан ерінің әскерші интернационалистерін дағыстан республикасының басының кесек заманға борышын толтырушы владимир васильевті құтылайды, ем өзінің құтлауында дағыстаншы интернационалистер өз борыштарын ел алдында намысы толтырғанларын белгілейді Ем олардың ерліктері ем дегітліклері дайымда көрім болып тұраяқ деген ол құтлауында оларға денсаулық ұзақ өмір емкүнделік ашауларында оңайлық сағынады бізде сосы игі ораға қосыламыз емдағыстан ерінің интернационалист әскершілерін сосы күнімен жылы кепте құтлаймыз міне бүгін 15 февраль күн Махашқаладағы расул атындағы республикалық міллит библиотекасында республиканың Абрайлы деп аталған рамкасының программасында россия федерациясының халық артисткасы белгілі Нұға ерауы асият кумратова өзінің өнерін сүйгенлерімен о танысларыман коллегаларыман коллегаларымен жолығысын өткөреді оның барысында халық артисткасы өз яшауы яратушылық әрекеті ем әлігі тіншайу вақытындағы яшау әлі ақында хабарлайақ беріле тұрған сұрауларға яапарын қайтараақ м иылғанлар алдында өзінің жер программасының бір кесегімен таныстыру етейік бізде сосын мақтаулы қызымызбен жолығыс кешілігіне бәріде радио тыңдаушыларымызды шақырып кетпеге сүйеміз кіру с тегін болады ем ол бүгін күндізгі үш сәтте басламаға керек біз соң хабарларды бердік оныман сізді таныс еткен зафира магомедова